Қайырлы күн. Қазір біздің психолог маманымыз қосылатын болады. Олға уақытқа дейін сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды жазып өтсеңіздер болады. Біздер міндетті түрде жауап беретін боламыз оған. Бізде техникалық ақаулар болып жатыр, кішкене солай қатып жатыр да. Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бізде кішкене техникалық ақаулар болып жатыр, сондықтан біздің психологымыз кішкене қосылмай жатыр, қатып жатыр. Сұрақтарыңыз болса төменге қойып кетуге болады, міндетті түрде біздер жауап беретін боламыз. Әрине, жастар орталығы жұмыс жасап жатыр, қазір онлайн түрде. Менің мамандығым педагогика және психология. Иә. Көреміз қазір. Бөлімге жұмысқа тұрғым келеді. Қазір сіз мамандығыңыз Енді әсел естіліп жатыр ма? қатып жатыр, даусыңыз анық Енді ше? Енді тоже сондай әлде. Бірақ кішкене қазір уақыт ұсталып кетер, уже екінші рет біз бөле алмаймыз эфирді. Басқаларға да сондай ма? Другим тоже так-то плохо слышно. Ау? Басқалар дәл сөйтіп көріп жатыр ма? Дұрыс естілмей жатыр ма басқаларға? Құрметті оқырмандар, сіздерде қалай болып жатыр? Біз екеуміз де көрінбей жатырмыз ба сіздерде? Кішкене айтып жіберсеңіздер, өйткені маған Жандира ханым көрінбей жатыр, мен өзім көріп тұрмын. Гүлдархан ханым, сіз жоғары біліміңіз болатын болса, бізде қазір бөлімде толық штатта мамандар, психологтар жұмыс жасап жатыр. Бос орын бізде пока жоқ. Жандира, мен сізге көрініп тұрмын ба? Иә. Жақсы, онда жалғастыра берейік эфирді. Иә. Енді хотя бы даусын естілсе де мақұл. Мақұл, жарайды, даусын естілсе де. Жақсы, хотя бы дауыс естілсе. Неге тиранды шыдайды? Бала үшін. Иә, неге? Иә, неге олар шыдайды? Не үшін олар таңдайды сондай еркекпен өмір сүруді? Бала үшін. Иә. Бала үшін. Өйткені егерде ертең құдағи боламын, қалай мен бір өзім тойда тұрамын. Иә. Мен бір өзім тойда тұрғым келмейді, таяқ жегенім жақсы, бірақ әкесі болу керек балада. Жұрт не дейді деген жүреді ғой. Ұят болады, туысқаным ұят сезім. Иә, мен қалаймын елге деген сияқты. Иә, өсектен қорқады, не дейді, жұрттың өсегінен қорқады, пікірінен қорқады. Сол үшін қиналып, таяқ жесе де, қиналып жүрсе де, балдары да қиналып кетсе де өмір сүреді. Тағы да қорқу бар оларда, ондай елде. Егер де мен кетіп қалсам, қалай бағамын? Егер де күйеуі ақша тауып тұрып, ақша табады. Бірақ тиран, ол не үшін өмір сүреді? Тәуелді. Қаржы мәселесінде тәуелді. Мен қалай бағамын балдарымды? Қолында өнері жоқ, мамандығы жоқ, сол үшін кете алмайды.
өйткені Мгм. қорқады, ағама бара алмаймын, әпшеме бара алмаймын. Жазира ханым, төменге сұрағыңызды қойып кетсеңіз болады, егер сұрағыңыз болатын болса, өйткені біз төменде комментарий арқылы сіздердің сұрақтарыңызға жауап береміз. Оның түрді көрінбеуге ешқандай қатысы жоқ, эфир сақталатын болады. Көп запрос жасаңызшы дейді. Көрінетін шығар. Біз эфирімізді қайта-қайта бөле алмаймыз, құрметті көрермендер, өйткені біз бұны сақтап шығаратын боламыз. Иә. Иә. Сұрақтарыңызды төменге қойып өтіңіздер. Сонымен жалғастыра берейік, Жандира ханым. Даусыңыз анық емес болып жатыр. Анық емес па? Енді сөйлеңізші, енді дұрыс. Аха. Сосын қандай? Тәуелділік туындай бастады, иә? Тағы да жақында маған бір клиент звондады да, ипотека қарызы, квартира бар ғой, квартираны әйелінің атына жазыпты да, ол жұмыс істейді, ақша табады, мен балдарыммен кете аламын дейді, кетем, бірақ та менің атыма ипотека алынған, менің айлығым балдарыма жетеді дейді, жетеді, бірақ кредит төлеуге, ипотека төлеуге жетпейді, сол үшін зорлық зомбылықты шыдап отыр. Беремін дейді ғой, яғни. Иә, квартира үшін өмір сүріп жатыр да, қиналып, квартира. Иә, ондай адамдар да бар. Иә, бала үшін, квартира үшін, туысқандарым үшін, махаббат үшін өмір сүру емес, махаббат емес, сенім емес, бала үшін, туысқан үшін, ипотека, кредит үшін өмір сүремін. Яғни біздер ол кісі біреу үшін сүреді ғой, үшін емес, сөзден, тәуелділіктен, қорқу, ұят сезім, кінәлі сезім, менікі дұрыс, мен жақсы әйел емес шығармын, кінәлі сезім, тағы да басқалар. Сен айтып жатсың ғой, қазір олар кететін болса туысқандарына бара алмайды. Квартира бір бөлмелік, енді совсем ұра беретін болса, өлтіріп қою мүмкін да, понимаешь? Ондай да случай болған ғой, әйелді өліп қалады, таяқ жеген. Бір бөлмелі алып, туысқандарынан 200 мың қарызға алса да, бір бөлмелі 2-3 ай бір өзі тұрса, бір өзі 2-3 ай шешім қабылдайды да, саналы түрде шешім қабылдайды. Ажырасу керек емес, 3 ай ойлану керек. Тыныштықта ойлану керек. Күйеуі болмау керек да қасында. Бала шағасы өзі. Шешім қабылдауға жалғыз өзімен ойлануға уақыт керек. Уақыт керек, иә, жалғыз өзімен уақыт керек. Тек қана бір сұраққа жауап беру керек. Құрметті оқырмандар, біздің бірінші сұрағымыз сіздерге түсінікті болды деп ойлаймыз. Жандира ханымның дауысы естілмесе, түн көрінбесе де дауысы естіліп жатыр сіздерге. Яғни мен сізге қоятын сұрағым, мен даусым естіліп тұр ма сізге? Иә. Мұндай қарым-қатынас істейтін соңы қандай құпия апару мүмкін, айтыңызшы? Тағы да, Әсел, естілмей қалды. Яғни екінші сұрағымыз, қандай қауіптерге апару мүмкін сіз? Егер де жасай берсе ма? Жалғаса берсе. Жалғаса берсе, ең жаманы, мен бар мысалды айтайын, иә? Бір әйел екінші этаждан секірген, күйеуі ұра берген, не үшін ажыраспадың десе, ұят болады, ауылдағылар өсектейді, ажыраспаймын. Не үшін? Квартирасы бар, жұмысым квартираның қасында, бала шағамның әкесі,
что она сделала? Секірді, екінші этаждан секіріп, омыртқасын сындырып алды. Вот. Тиран не всегда жұмысы бар, даже жақсы жерде жұмыс істейтін адамдарда тиран. Басқа маскада жұмысқа шығады, үйде басқа маска. Иә. Жандира ханым, бір сұрақ біздің мамандарымыздан, Жазира ханымнан, шешім қабылдасын Тұрған уақытта күйеуі басқа шешім қабылдап, үйленіп кетсе, әйел адам өкініп қалмайды. Егер де үйленіп кетсе, махаббат емес. Егер де үйленіп кетсе, значит, махаббат емес. Ер адамда Егер де бөлек шығып, қазірше ажыраспаймын, екеуміз ойланып көрейік, мен шаршадым, мен таяқ жеуден шаршадым, бала үшін жасамаймын, туысқан үшін жасамаймын, жақсы көргенім үшін жасаймын. Егер де махаббатым оянса, қосыламын. Махаббатым оянбаса, қосылмаймын. Мен таяқ жеуге өмірге келгенім жоқ, таяқ жеуге. Мен балдарыма амандығым керек, мен балдарыма әлі керекпін, балдарым әлі кішкентай. Сол үшін егер де ол үйленіп кетсе, махаббат емес, значит, он не любил. Бақытты болсын, аман болсын. Ондай тиран құтылғаныма шүкір, тираннан. Онда тираннан құтылғаныма шүкір дей бересіз. Иә. Жақсы, құрметті оқырмандар, қандай да бір сұрақтарыңыз болады. Жандира беретін боласыңызға. Иә. Тағы да бір сұрақ бар еді ғой, Айсел, сенде. Қандай кеңес бересіз? Кеңес. Иә, менде сұрақ болды. Қандай кеңес берер едіңіз? Әйел кісі өзін бағаламаса, құрметтемесе, өзін мен нәзікпін, мені ұру мүмкін емес, егер де өзін бағаламаса, өзін жақсы көрмесе, ондай әйелге сондай еркек кездеседі. Сол үшін өзін бағалауды, өзін жақсы көруді, өзін нәзік деп санауға үйрену керек. Әйел, егер де біз махаббат, сенім, сондай еркекті кездестіргіміз келсе, өзімізге махаббат болу керек. Біз өзімізді жақсы көруіміз керек и өзімізге сенуіміз керек. Что мы уникальные, что мы талантливые, что біз өте өнеріміз көп, біз өте ақылдымыз, өте жақсы адамбыз. Өзін жақсы көрмесең, сені ешкім жақсы көрмейді. Өзін құрметтемесең, бағаламасаң жақсы көрмейді. Сол үшін менің кеңесім өздеріңді жақсы көре бастау, өздеріңді бағалау, кінәламау. Кінәлау керек емес. Мен кінәлімін, мен қателестім. Қате емес, ол тәжірибе, өмірлік тәжірибе. Я, сен таңдадың. Менде мынандай болды, бір клиент. Мен таңдадым, мен ғой таңдаған, мен енді ешкімді кінәлауға кінәламаймын. Мен шыдауым керек, мен таңдадым. Сен таңдадың, бірақ мен таңдадым деп өзіңді кінәлап жасаған болмайды. Ол әшейін тәжірибе деп есептеймін. Өзін бағаламаса әйел адам, өзін құрметтемесе, өзін күтпесе, өзін жақсы көрмесе, рұқсат бере береді. Сондай еркектердің пайда болуына рұқсат береді. Бала үшін, квартира үшін, баққаны үшін, тамақ үшін, киім үшін емес, жақсы көргенім үшін жасауым керек. Туысқандарым үшін емес, мен күйеуіммен жасаймын. Балдарым үшін емес, киім үшін емес, баққаны үшін емес, тамақ үшін емес, машинасы үшін емес, алып берген, квартирасы үшін емес, жақсы көргенім үшін ғана жасаймын. Өмір сүремін, махаббатым болса, мен жақсы көремін и сенемін күйеуіме. Күйеуім жақсы көреді и құрметтейді, сенеді. Сенім, махаббат.
бала үшін жасаған ол махаббат сезімінен емес, туысқандар үшін махаббат сезімінен емес, ақша үшін махаббат емес, квартира үшін. Тек қана ұнатамын ба бұл адамды, ұнатпаймын ба. Бұл адаммен мен өмір сүре аламын ба болашақта? Ау? Болашақта бұл адаммен өмір сүре аламын ба, көре аламын ба өзімді деген сияқты ғой. Иә, жақында осы сұрақ болды, иә, Әсел? Мына жерде сұрақ болды. Неше жаста тұрмысқа шығуымыз керек, үйленуіміз керек? Жаңа бір ер жігіт сұрақ қойып кеткен, сонда неше жаста үйленген? Нақты аяқта тұрғанда отбасымды бағаламын, жауапкершілік аламын, ақшам бар, отбасымды бағаламын, өз маманның шешенімін, мамандығымды жақсы көремін, осы мамандығымда анық өсемін, жауапкершілік, отбасы, ақша бар, отбасымды бағаламын, квартирам бар, сондай еркек сол кезде ғана үйлену керек. Иә. Өйткені отбасы ол жауапкершілік, отбасы ол қаржы кетеді. Үш балалы үйге ең кемінде 250 мың кетеді. Күйеуі мен әйелі. 4 балалы енді неге байланысты? Английскийге барса, садик төленеді, квартираның коммуслугасы төленеді. 250 мың, кейбіреулер 600 мың жаратады. 5-6 балалы үйге де. Ол неге байланысты? Деңгейге байланысты. Деңгейге. Макарон, енді экономдап өмір сүрсең, 150 мың 5 адамға жету мүмкін. Егер де бұлай... Енді мынандай бар ғой, мысалы. Мынадай жігіттер де бар ғой, жағдай жетеді. Бірақ үйленгісі келмейді. Бұл жағдайды қалай қоямыз? Үйленгісі келмейді? Иә, әлі дайын емес ол. Отношение емес. Керек емес, дайын емес болса. Қалай біз не істеуіміз керек? Қаламаса керек емес. Дайын болмаса керек емес. Тағы да мынандай нәрсе бар да. Бізде мынандай нәрсе бар ғой, әйел деген бала туады, жұмыс істемейді, оның міндеті тамақ істеу, тамақ, баланы туып өсіру. Иә. Еркектің міндеті бағу, обеспечение. Иә, бірақ 3 жасқа келгенде әйел адам 2 сағат өзі үшін үйде деградация болмау үшін жұмыс істеу керек, 2-3 сағат өзі үшін. Семьяны бағу үшін емес, қарым-қатынасқа түсіп, қоғамға бір пайдасын алып келу үшін. 2-3 сағат күніне. Бірақ ең бірінші орында әйелде өзі, сосын күйеуі, 3-ші орында бала шағасы, 4-ші орында халыққа қызмет. Тағы бір сұрақ жанымнан. Сізбен керек дейсіз, махаббат жоқ деп әйтеуір салу. Қаншама туыстарынан кетсе ше, сіз батымыз қой дейді. Махаббат жоқ деп әйелге оңайма жібере салу, қаншама туыстарынан қарыз алып, квартира жалдап тұрса, күйзеліске ұшырап кетсе ше, оған не дейсіз? Әйелдердің бәрі батыр емес. Сол үшін бөлек шыққанда психологтар бар. Психологтар бар ма бесплатно жүргізетін, Әсел? Әрине бар ғой. Бар, иә, онлайн түрде. Жастар ресурсты орталығы болсақ, біз өзіміз тегін жасаймыз. Менікі бір сағатым 10 мың. Я платный психолог, мен жеке өзіме жұмыс істеймін. Сол үшін мына жерде де жазып қойғанмын. Егер де бөлек шығатын болса, өлтіріп қоймау керек та. Өлтіріп қойса, уже балдарын қиналады. Иә, бала анасыз қалса өліп қалмайды. Қорықпаңдар, мамаларым бар, әпшелерім бар, туыстарым бар, күйеуім бар.
өліп қалса, әйтеуір бала қараусыз қалмайды. Детдом бар, да. Балдарын үшін өздеріңді сақтау керек. Балдарын үшін, балдардың көз алдында ұрыс керіс, балдарда бір өмір қорқу сезімі болады. Балдарын сендердің, егер де балдардың көзінше ұрыс керіс болса, болашақ менің клиенттерім, мен қаламаймын сендердің балдарың менің клиенттерім болуын. Қорқу сезімде өседі. Олар сендер сол үшін бөлек жасап тұрып, көмек сұрау керек. Психологпен көп әңгімелесу керек, өте көп әңгімелесіп, сол кезде мен көздерін ашылады. Таң қаласындар, қалай шыдаған екенмін мен, қалайша мен өзімді, қалай мен сондай құрбан болып кеттім, соншалықты балдарымды қинап, өзімді қинап, көздерін ашылады. Өздерінде мына жерде тыныштық орнатылады, үрей, қорқу, күйеулерінен қорқу, үрей жоқ болады да, и сол кезде таңдау сендерде. Қосыласыңдар ма, қосылмайсыңдар ма, уже мына жерде тыныштық болғанда, сана сезім жақсы, не дейді, жақсы шешім қабылдайсыңдар, жақсы шешім қабылдайсыңдар, немесе жоқ. Мен жақсы көремін, күйеуіммен жаңа парақтан өмірімді бастайын, жаңа 3 ай бірақ та психологпен күшті жұмыс істеу керек. Психологпен прям кәдімгідей, например, кетіп, біздің Шымкентте 60 мың ба, қазір квартира бір бөлмелі 60 мың, ең кемінде. 50-60 мың болады ғой. Сөйтіп тамағына 70 мың керек, 3 баламен кететін болса. 2 баламен кететін болса, где-то 70 мың кетеді да. Где-то 120 мың. Бауырлар бар, әпшелеріміз бар, көмек сұрап, мен шамалы 3 ай ойлануым керек, мен қазір түсінбей жатырмын, что-то мен көп таяқ жеп жатырмын, ұрсып қала береміз, сол үшін маған көмек беріңдер. И әпшелерім көп келіп кету керек, мама болса мама келу керек, бір өзіңді қалдырмау керек. Жалғыз қалмау керек дейсіз. Мамандар, бесплатный мамандарға бару. Неге мен ондай құрбан өмір жасап жатырмын? Не үшін? Что я делаю не так? Дегендей. Сосын, тағы да сұрақтар бар ма? Құрметті оқырмандар, сұрақтарыңызды менге. Қандай да бір сұрақ. Жандира ханым. Естіліп жатырмын ба? Сіз даусың жақсы естіліп жатыр. Сондай зомбылық көрген балалар қандай кеңес береді олар? Зомбылық көрген балалар? Сондай зорлық өскен. Зомбылық өскен балаларға қандай кеңес бере аламын? Баламен жұмыс істеу керек. Вот мен 7+, баламен жұмыс істеймін ғой, 7+. Арт-терапия қолданамыз, арт-терапия. Маскалар бар, ашу, кінәлі сезім, қорқу сезім. Сурет салып, кіммен қашан кидің. Қорқу сезімді мама папамен ұрсып жатқанда кидім. Үрей бар, тревога. Оның бәрін шығару керек. Бейсанада қалып кеткен, мама папасы ұрсып жатқанда қалып кеткен, соны сана сезімге шығару керек. Түп санадан сыртқа шығару керек. Сурет арқылы, пластилин арқылы, маска арқылы, арт-терапия арқылы. Баламен тек қана арт-терапия. Бірақ баламен біз шығарамыз. Баладан шығарды, қорқу сезімді салды, мен қорқу сезім. Бірақ сол отбасына барады, сол әке-шешеге барады, тағы көреді. Какой толк? Толк какой? Егер де әкесі уже папасы мен мамасы жақсы тіл табысып, жақсы
не істесе, сөйлесіп, ұрыспай қойса, екеуі бір-біріне мейірімді, жақсы көреді, баламен жұмыс істесе болады. Баламен жұмыс істесе болады. Мгм. Экономика жағынан емес, психология жағынан айтсын. Экономика өте қатты отбасына очень сильно влияет. Экономика. Ақша мәселесінен ұрсып жатқандар өте көп. Жақында менде клиент болды. Доход 130 мың, кредиті 306 мың. У них скандал. Почему? Потому что доход үйге кіріс 130 мың, квартираға төлейді, продукты алады. А шығысы, расход 306 мың. Как они не будут ругаться? 3 есе көп дейсіз ғой. Конечно. Из-за этого экономика үйдің отбасы тамақсыз өмір сүре алмайды отбасы. Отбасы киімсіз жалаңаш жүре алмайды балалар. Отбасы квартира, газ, свет төлемесе, газ, свет, интернетін өшіріп кетеді. Ақша керек нәрсе, ақшасыз, экономикасыз, семейный, финансовая грамотность в семье должна быть. Когда женится муж и жена, вот, финансовый, оны білу керек, да, что мен мына отбасы құрып жатырмын. Киім, тамақ, да, финансовый, так, 50 мың бізге квартираға кетеді, 80 мың продуктаға кетеді деп, уже күйеуі әйелі точно білу керек, да, что это финансовая, должна быть финансовая грамотность. Вот. Ну, алкоголизм, игромания. Да, алкоголизм, игромания, тоже это уже, ну, я лично не принимаю алкоголизм и уже игроманию. И тем более, если күйеуі жұмыс істемейді, жауапкершілік алмайды отбасына, тамағына, киіміне, коммуслугасына, квартирасына жауапкершілік алмайтын болса, оның үстіне тағы да ішетін болса, оның үстіне тағы да бір ойнайтын болса, или жүретін болса, ну, сұрақ. Өзі біледі, әйел жасайды ма, жасамайды ма, өзінің таңдауы. Бірақ психологқа келсе, ол әйелдің біз не істейміз? Өзін бағалауға үйретеміз. Өзін жақсы көруге, өзін күтуге, өзін құрбан болмауға. Это сеансы, это долгие сеансы, да, вот. Вот. Тағы да күшті бір сұрақтар бар еді. Сұрақтарың бар ма? Қазір, бір минут. Менің қызым 5-те, өте өкпелегіш дейді. Ау? Менің қызым 5-те, өте өкпелегіш, тек сағыш. 3 күннен соң өтсе де, 3-4 күн өтсе, ұрсып, бір минут. Менің қызым 5-те, өте өкпелегіш, тек сақтағыш, 3-4 күннен соң өтсе де, ұмытпай ақысын алады. Ұрып, не істесін болады деп. Кімнен үйренді? Түсінікті ма сізге сұрақ? Дауысыңыз? Иә, сұрақ. Менде сұрақ. Кімнен үйренді? Кім үйде сондай? Кім? Иә, ол сұрақ қойып отырған біздің оқырманымыз көріп отыр эфирді. Аха. Сол сұрақ менде. Кім сондай үйде? Ренжісе сөйлеспейді. Мамасы ма или папасы ма? Әже ма? Әжесімен тұрса, әжесі сондай ма? Атасы сондай ма? Бала біреуден үйренеді ғой. Біреуден үлгі алады ғой. Бала көрген жасайды деп айтады ғой. Иә. Немесе әжеден көрген, папасынан көрген, мамасынан көрген. Или үйде қайын сіңлі болса, қайын сіңлісі былай үндемей ренжіп қалса, отбасында. Да, отбасында біздің қазақи отбасында қайната да, қайнеңге де, қайын сіңлі де бәрі жасайды ғой. Маған көп келеді ондай адамдар. Үйде 8 адам, 6 адам. Тек қана күйеуі өзі бала шағасы
бұл жақсы, но ондай редко, да, приходит. Обязательно біреу бар. Обязательно біреу, иә әже аталар бар, қайнағалар бар бірге тұратын. Сол үшін кімнен үйреніп жатыр? Бала өзінен өзі туылмайды ондай болып. көрген жасайды. Иә, көргенін жасайды. Сіз қандай кеңес берер едіңіз сол? Мамасына маған келуге кеңес берер едім. Маған келсе мен тауып беретін едім, кімде бар ол қасиет. Кім сөйтіп ойнайды үйде, тауып беретін едім. Иә, психологқа барса, любой психологқа, жақсы психологқа барсын, мамасының өзінде де болуы мүмкін, да, реніш, өкпе. Анасы көмектесе алады ма бұндай жағдайда? Не істейді? Ау? Анасы көмектесе алады ма бұндай жағдайда балаға? Анасы егер де өзіне көмектессе, өзінде, значит, ашу бар, реніш бар, айтылмаған жұтып жүрген, айтуға қорқады, айтуға ұялады. Сол мамасының айнасы ғой. Қызы мамасының ішкі дүниесі. Иә, мамасында бар. Мамасында бар, әкесінде бар, оны зерттеу керек. Иә, зерттеу керек, психолог керек. Иә, психолог зерттеу керек. Тағы мен қарап өтейін. Ешкім олай емес, папасы зерттейді. Ешкім ондай емес? Иә. Өте қызық бала. Ондай болса баланы зерттеу керек. Баланы апарып менің тәжірибем бойынша, мына 8 жылдық тәжірибе бойынша, обязательно оны біреуден үйренеді. Бала өте қайталауды жақсы көреді. Өзі бірақ та сезбейді бұл нәрсені. Қайталайтын жақсы көреді. Бұл жеке тақырыпты, жеке мамасымен, егер де сондай клиент келетін болса, маған дәл осы әйелдей клиент, мен табатын едім. Мүмкін өзіне де реніш бар шығар, өзінен күту көп, өзіне ашуланады. Например, 150 мың ақша табады, бірақ 250 мың ақша табуды қалайды. И өзіне реніш болады. Мүмкін өзіне реніш бар мамасында. Что она неуспешная, что өзін таппады, бір маман емес, неуверенная. Там много аспектов у женщины. Зерттеу керек. Тағы да қандай сұрақтар? Кінәлі сезім. Вообще, ондай әйелдер, құрбан әйелдер, көп кінәлі сезім, ұят сезім, ашу сезім бар оларда, ашуланады күйеуіне. Тағы да үрей бар, қазір кеп қалса тағы да скандал басталады деген үрей бар. Үрейде жасайды, үрейде жасайды, қорқуда жасайды, кінәлі сезімде жасайды ондай әйелдер. Иә. Сондай. Сұрақтар бар екен, көріп. Менде пост бар ғой, постты оқысаңдар болады. Пост жазған едім осы тақырыпқа кеше. Менің страничкамда пост бар. Егер де әйел өзін таппаса, тек қана өзінің мамандығын таппаса, тек қана бала шағам десе де қиын. Әрбір адамда талант бар. Бала бағудан басқа талант. Бала бағу ол да талант. Бала өсіру талант. Бірақ халыққа қызмет жасап, финансовый тәуелсіз болу, хотя бы өзін кейбір кезде өзіне бір нәрсе алу, самооценканы көтереді. Самооценканы көтереді. Сол үшін обязательно әйел адам, балдары үлкен болды ма, 3 жастан асты ма, 4 жастан асты ма, уже 200 сағат болса да жұмыс істеп, 200 сағат болса да сол ақшаны өзіне, салонына, енді өзінің қажеттіліктеріне жаратса болады. Ол самооценканы көтереді.
Онда Сол квартира үшін, ипотека үшін, бала үшін, туысқан үшін өте қиын өмір сүру. Бірақ иә, әрине. таңдау өздерінде. Енді таңдау әркім өзі таңдайды ғой. Әрине. Мгм. Жандира ханым болса сияқты. Иә, Сұхбаттасып отырғанымызға 1 сағат болды. иә. Өкінішті сіз өзіңізді көтермей сөйлесіп біз эфир. Мгм. Құрметті тыңдармандар, уақытта көптеген біз сұхбаттар жүргізетін да. Мгм. Сұрақтарыңыз болса дайындай жүріңіздер. Сұрақтар болса, жеке директке жазсаңдар болады, мен сізге жауап беремін. Директ Иә, Инстаграмға жазыңдар. иә, біз пост белгілеп өтеміз Жандира ханымның страницасын, жеке парақшасын, сонда жазса болады. Жандира ханым, үлкен рахметімізді білдіреміз. Біз 1 сағатқа созылды. Рахмет саған да, Әсел. Өте жақсы Связь нашар болды, но ничего страшного. Өте жақсы өтті. Рахмет. Бәріне рахмет. Үлкен. Сұрақтар өте керемет. Өте күшті сұрақтар болды. Маған қатты ұнады. Сұрақтарым болса директке жазыңдар. Директте мен жауап беремін. Кездескеніме қуаныштымын. Сәттілік, Әсел. Өстіп, өне бер. Я тебе желаю, чтобы ты поднимался еще выше. Всем рахмет. Сау болыңдар. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңдар.